Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен мен, Нұр KZ. Құрметті көрермендер, бүгін біз Майнкрафт өтетін боламыз, достар. Майнкрафт, иә, Майнкрафт. Майнкрафтта бәріңіз танитын шығарсыздар. Ойын қызық ойын. Так, менің істеген үйімді көріңіздер, достар. Сіздерге ұнай ма деген ойдамын. Вот мына үйімнің бір бөлігі, астыңғы этаж. Бәрін басынан бастаймыз, достар, бәрін басынан бастап көрсетейін сіздерге. Вот менің үйім, міне. Егер ұнап жатса, әрине, лайк басамыз. Вот мына жер вообще отырасың, демаласың, жұмыс істейтін жер. Мына жерді жабасың, былай артыңа шығатын жер. Кешір, қояндар. Ана жерде шомыласың, сөйтесің ғой. Артыңғы есігі, вот былай кіресің. Мына мынандай істеп қойған, міне, достар. Пеш мынау, пісіресің бір нәрсе, бір нәрсе, бір нәрсе мынандай. Міне, достар, мен егер алдыңғы видеоларымды көретін болсаңыздар, мен айдаһар өлтіргенмін көп. Осы айдаһар өлтіргеннен кейін осы үйді жасаған видеом жоқ, бірақ оны әшейін өзім жасағанмын айдаһарды. Бірақ өлтіріп, осыларды кәдімгі жасағанмын. Айдаһарды бәрін өлтіріп. Бұл негізі інім екеуміз, екі адам ойнайтын ойын ғой, достар. Екі төсек істеп қойғанмын негізі. Егер 100 лайктан асатын болса, мен екі адаммен түсіретін боламын, достар, видеоны екі адаммен. Ал қазірше ұйықтаймын. Тұрдым. Бет қол жуайын десең, ха-ха, прикол, ахаха. Қарным аш емес мен, біз әскери адамбыз ғой, өйткені қарнымыз ашпайды, достар. Міне, осындай мода үй, достар. Достар, бұны мен салған жоқпын. Егер де осыны қалай тез, 30 секундта осыны қалай істеу керек екенін білгілеріңіз келсе, онда, достар, подписаться деген қызыл кнопканы 200 қылып жіберейік, ал лайктан бір 100-ден асатын етейік, достар. Вот мына жерде қуып жазып тастаған, прикол. Шөл дала вообще, достар. Давайте, достар, зомбимен төбелесеміз. А мен аяқ қолым қышып тұр еді, зомбидің бір бір таяқ жететін. Давай, достар. Түн ос оператор емес екенмін ғой, оператор қылайын өзімді. Окей, оператор. И че, непонятно да? Қазір, достар, тоже кеткен зомби алып алайық. Вообще зомбилер көп кездесе бермейді. Так, простой аламыз ба, мықтысын алайық па? Простой алайын да, төбелесейін. Ана столды ал да, былай қойсай. Жарайды. Иә, түн. Былай дұрыс та. Түн, түн, түн. Так, сосын басайын кішкене. Достар, үйдегілер кешірім сұраймын. Зомби шығады. Зомби, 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 зомби. Қолым қышып тұрады, достар, қолым қышып тұр. Все, қазір үйіме кіре алайын мен. Опа, достар, мен дайынмын төбелесуге. О, на, на. Ай, ой, достар, маған мықты екен. На, на, ой, ой, балалар, кетер. Садақ. Достар, на, на, на все, на, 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 на. Ой, на все, всем. Уах, достар, қаштық, күшті екен. Мен ойладым, қаштық, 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 қаштық. Прикол, достар, төбелеспей ақ қою керек еді. Пошел ты. Уф, қазір көрсетемін мен оларға. Достар, алма жеп алайын, қарным ашып кетті. Все, достар, дайынмын мен. Все, достар. Не сындырасың ешкімді? Кет. Ок, достар, прикол. Зомби баласының үстіне мініп алып. Үйіме кірмеңдер тек. На. На, ха, баласы түсіп қалды. На. Аха, ешкімнен. Ош. Мә. Мә, мә. Фсин, фсин, фсин. Кәм, мыналар, достар, мен жыным біреу мергем, достар. Ана бала да қайтпайды екен, әр адам үстіне міне береді. Ой, на, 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 на. На, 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 на. Достар, қиын болып кетті. Ей! Достар, видеоны лайк, ей! Достар, қазір мынаны сүкітіп жүріп ұрамын ғой, достар, қазір. Өзім нәна қылышымен қазір сүкітіп жүріп ұрамын ғой, достар. Жоқ, қылышпен емес, давай қолмен өлсек. На, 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 на. Жақтан апперкот жібереміз. Мұрнын бет қыламыз. Уя, уя. Жақтан ұрамыз. И не болды? Достар, прикол, ватсапқа кіріп кеттім. Простите, я виноват. Ей, болмайды, мен кіріп кеттім мына жерге. Мә, жақтан. Ұрамай айтамын, достар. Үй, жақтан. Уф, достар, қиын екен зомбимен шығару. Қиын, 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 достар. Сіздерге де кеңес беремін, зомбимен өлтірмей ақ қойыңыздар, прикол. Достар, егер мына үй сіздерге ұнаған болса, лайк басыңыздар, комментарий жазып кетіңіздер. Өте керемет үй. Полный бәрі бар. Мен сіздерге өте осыны оп оңай істеу керек екен. Жарты сағатта осыны істеудің құпиясын айтатын боламын. Өте оңай, достар, шаршамайсыздар, жарты сағат деп 30 секундта. Осының құпиясын айтып беремін, достар, сіздерге. Құпиясын әрі Skywars, Bedwars'тың да осыдан істеп беремін. Достар, ол үшін подписаться деген қызыл кнопка және лайкты толтырып басып тастайық. Ал сіздермен болған мен, Нұр KZ арнасы. Сау саламатта болыңыздар. Чао, достар.